Ал еліміздің инвестиция және даму министрлігі жанынан құрылған арнайы комиссия Бек Эйр әуе компаниясындағы оқыс оқиғаны зерттеуге кірісті. Төтенше оқиғаға байланысты премьер-министрдің бірінші орынбасары Бақытжан Сағынтаев арнайы жиынды өткізді. Тексеру тобы ұшақты жасаушы зауыттың өкілдері мен тәуелсіз сарапшылардан құралған. Ал азаматтық авиация комитеті мен қажетті мемлекеттік мекемелер әуе компаниясындағы ұшақтардың қауіпсіздігін арттыруға қатысты жоба дайындауға кірісті. Сондай-ақ дөңгелексіз ұшақты аман қондырған экипаж мүшелері мемлекеттік марапатқа ұсынылды.